Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Аймағымызда жанар жағармай еркін сатылуда. Әзірге қымбатшылық жоқ дейді сала басшылары облыс әкімдігінде өткен аппарат жиынында. Балқаш қаласының тұрғыны халал мұсылмандық деп шығарылатын шұжықтың ішінен шыбын тауып алған. Қарағандының молодежный мәдениет сарайы есеп концертін өткізді. Мерекелік шара 500 өнерпаздың басын қосты. Аймағымызда жанар жағармай еркін сатылуда. Қосымша қордағы АИ-92 34 күнге, дизель отыны 17 күнге жетеді. Ауыл шаруашылығы өнімдері жиналды. Нарық бағасын тұрақтандыруға барлық мекемелер кірісіп жатыр. Әзірге қымбатшылық жоқ дейді сала басшылары облыс әкімдігінде өткен аппарат жиынында. Облыс әкімі өңірдегі тауар бағасын көтеріліп бара жатқанын, ақпарат құралдарының жарыса жазып жатқанына тоқталып, сала басшыларынан жеке-жеке сұрады. Ал құзырлы орган өкілдері бағаның бұлайда тұрақталып келе жатқанын айтып ақталды. Алдағы кезеңде ауыл шаруашылық жәрмеңкесін өткізуде жоспарлануда. Ауыл шаруашылық басқарма басшысының пікірінше, бүгінде шөп, көкөніс, картоп тегіс жиналды. Белгіленген меже бойынша 328 тонна картоп болса, оның 295 тоннасы өндірілді. 104 тонна көкөніс белгіленсе, 90 мың тонна арнайы орындарға жеткізілді. 1 миллион 595 тонна шөп жоспарланып, бүгінде 1 миллион 623 тонна шөп жиналды. Қараша айында 10 тонна қазақстандық жанармай, 11 тонна ресейлік жанармай жеткізілді. Ресейден келетін жанармай 50% көбейді. Кәсіпорындардағы өнім өндіру 3-4%-ға жоғарылады. Өндірісті жалпы 104%-ді көрсетіп тұр. Түрлі мекемелерде көмір жайында мәселе болса, оларды қыстық отынмен қамтуға, қажет органдармен байланыс орнатуға көмектесеміз. Әзірге қатты отынмен жанармайдан ешқандай түйткіл жоқ. Ауыл шаруашылық саласында жоспарланған табыс көлемі әзірге 100% көрсеткенімен 98%-ға дейін төмендеуі мүмкін. Облыс әкімі Ерлан Қошанов басқарма басшысынан ешқандай төмендеушілік болмауын талап етті. Бұл міндеттің барлық мекеме басшыларына бірдей екенін де атап өтті. Ауыл шаруашылық саласы ешқандай 98% болмасын. Сіз өзіңіз айтқансыз, қараша айындақ тиісті межеге жетеміз деп. Енді орындаңыз. Атқаратын жұмыс бар, мүмкіндік бар. Енді сол жұмысты атқарыңыздар. Барлық салада 100% табыспен жылда аяқтауға тиіспіз. Жылдың соңы жақындап қалды. Барлық мекемелер қарыздарынан құтылып, елдің жалақысы уақытысымен берілу керек. Сонымен қатар жаңа жылға қарсы саудагерлер тауар құнын көтере бастайды. Нарық бағасының тұрақты болуын қадағалаңыздар. Ол үшін қазірден бастап кірісіңіздер деп тапсырды. Жиын соңында аймақ басшысы жергілікті шенеуніктерге. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда кадрлық өзгерістер орын алды. Облыстық мемлекеттік кірістер департаменті мен қорғаныс істері жөніндегі департаментіне жаңа басшылар тағайындалды. Бұл азаматтарды көпшілікке облыс әкімі таныстырды. Алмат Иманғожин Тоғжанұлы қаржы министрінің бұйрығымен облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің басшысы болып тағайындалды. Алмат Иманғожин 1969 жылы туған, 1993 жылы Әл-Фараби атында Қазақ мемлекеттік басқару академиясын бітірген. Мамандығы экономист-заңгер. Еңбек жолы 1992 жылы Алматы облысындағы Калинин ауданында салық инспекциясын инспектор болып бастаған. Осыған дейін 2014 жылдан Астанадағы мемлекеттік кірістер департаменті басшысының орынбасары болып қызмет еткен. Сонымен қатар Қайрат Балташұлы Әбішев қорғаныс министрінің бұйрығымен облыстық қорғаныс істері жөніндегі департаментінің төрағасы болып тағайындалды. Қайрат Әбішев 1966 жылы туған, екі жоғарғы білімі бар. 1995 жылдан әскери қызметте, Қарағанды облыстық әскери комиссария және қорғаныс істері жөніндегі департаментте еңбек еткен. Жаңа қызметке келгенше Теміртаудағы әскери басқарманы басқарған. Облыс әкімі жаңа әріптестеріне сәттілік тілеп, қызметтеріне кірісуге рұқсат етті. Поздравим. Вы можете приступить к выполнению своих обязанностей. Успехов! Балқаш қаласындағы бір отбасы жағымсыз оқиғаға тап болды. Қала тұрғындары халал мұсылмандық деп шығарылатын шұжықтың ішінен шыбын тауып алған. Оны тұтынушылар үйге әкеліп турап жатқан кезде ғана байқаған. Сатып алған тұтынушы Балқаш қаласын денсаулық сақтау басқармасына барып, сатушылардың үстінен арыз жазған. Балки на туре съели мы? А там муха. Люди, будьте осторожны и бдительны.
Бұл бейне жазба шұжықтың ішінде бөгде заттың бар екенін анық көрседі. Ал жақынырақ қарайтын болсақ, бұл кәдімгі қара шыбын. Балқаш қаласының тұрғыны үйіне жақын жердегі дүкендердің бірінен мына шұжықты түскі асқа деп сатып алған. Өнім вакуумдық пакетте болған. Тіпті жарамдылық мерзімі де аспаған. Келесі күні шұжық қалалық денсаулық сақтау бөліміне жеткізілді. Тұтынушылар сатушына әкімшілік жауапкершілікке тартылу жөнінде өтініш жазған. Дегенмен тауарды өткізуші мамандардың бұл оқиғаға қатысы жоқ екендігі анықталды. Біз оңтүстік Қазақстан облысындағы әріптестерімізге хат жібердік. Олар 15 күнін ішінде шұжықты шығаратын кәсіпорынды тексеретін болады. Санитарлық талаптар сақталмайтын жағдайда айыппұл да салады. Оның жауабын арызының иесіне жеткізетін боламыз. Санитарлық дәрігерлердің әрекетіне шұжық өндіруші компания дереу жауап қайтарды. Олар ет комбинатында өздерінің ресми тергеу жұмыстарын жүргізетіндерін мәлімдеді. Сондай-ақ компания басшылығы келеңсіз оқиғаны өздерінің бәсекелестерінің құйтырқы әрекеті деп ойлап отыр. Айдан Анеспай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда кезекті рет көлік жүргізушісі қала тұрғынын қағып кетті. Аталмыш жағдай Строй Март сауда үйін алдындағы жаяу жүргінші жолағында орын алған. Жол көлік оқиғасы құрылыс жабдықтары дүкенінің бейне бақылау камерасына жазылып қалған. Дүкенің күзетшілері соқтығысу сәттін көрсетуде. Бейне жазбадан жарық мезгілі екені және жолда тығыз қозғалыс болмағаны анық байқалады. Дегенмен Nissan маркалы автокөлік жүргізушісі жаяу жүргіншілер жолағын үлкен қашықтықтан көре тұра әйел адамды қағып кетеді. Қарағанды облысының ішкі істер департаментінің мәліметінше автокөлікті 57 жастағы адам басқарған, сондай-ақ зейнеткердің бұрын ішкі істер органында жұмыс істегені анықталды. Зардап шеккен азаматшаға алғашқы медициналық көмек көрсетілген. Аталған факті бойынша көлік жүргізушісіне Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 610-шы бабы 2-ші тармағына сәйкес хаттама толтырылды. Өз білімінің арқасында сынақтар мен емтихандарды тапсыру. Бұл академиялық адалдық деп аталады. Астана қаласындағы Назарбаев университетінде академиялық адалдық сананы жаңғырту контекстінде атты телекөпір өтті. Аталмыш шараға қарағандылық сыбайлас жемқорлықпен күресушілер де қатысты. Қарағанды экономикалық университетінде өткен телекөпірге жоғарғы оқу орындарының студенттері мен оқытушылары және мемлекеттік қызметкерлер жиналды. Қазіргі таңда жемқорлық мәселесі тек Қазақстанда ғана емес, әлемнің басқа да елдері үшін аса өзекті мәселе болып табылады. Сыбайлас жемқорлық ұлттық шектеулерді білмейді және ол барлық жерлерде таралған. Соған байланысты әлемнің көптеген елдерінде жемқорлыққа қарсы білім беру жобалары іске қосылуда. Мәселен, Қарағанды облысының колледждері мен жоғары оқу орындарында сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресте айтарлықтай жұмыстар атқарылған. Аталмыш телекөпір барысында қарағандылық жемқорлық күресушілер республикамыздың барлық аймақтарындағы әріптестерімен тәжірибе алмасты. Қазіргі уақытта мемлекет қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі бірінші кезекте осы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу профилактикамен айналысады. Тиісінше осы бағытта қоғамның бүкіл мүшелерімен жұмыс істейміз. Қазіргі уақытта үлкен акцент осы жастарға бөлініп отыр. Осы жастардың сыбайлас жемқорлыққа қарсы болуы, оларды сол сыбайлас жемқорлыққа қарсы тәрбиеленуі. Тиісінше осы білім ордаларында үлкен көптеген жобалар жүргізіліп жатыр. Телекөпір барысында қатысушылар сыбайлас жемқорлықпен күресу механизмін іске қосуға байланысты әртүрлі пікір білдірді. Айта кету керек, жиынға студенттік өзін-өзі басқару өкілдері де қатысты. Қарағанды мемлекеттік университетінің студенттік парламентінің өкілі Арман Жорабеков сыбайлас жемқорлыққа қарсы өз пікірімен бөлісті. Менің ойымша телекөпір жақсы деңгейде өтті. Жемқорлыққа қарсы күресуде мұндай жиындарды жиі өткізіп тұрған дұрыс. Сонда ғана сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресте өскелең ұрпақтың және халқымыздың ойын, идеологиясын өзгертуге болады деп ойлаймын. Назарбаев университетінің танымал академиялық тұлғалары телекөпірдің басты спикерлері болды. Олар жиынға қатысушыларды жоғары білім беру жүйесіндегі академиялық адалдық принциптерін қалыптастырудың құралдарымен таныстырды. Телекөпір соны абыройлы ұстаз республикалық эстафетасымен жалғасты. Айдан Анеспай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Пришахтинскінің молодежный мәдениет сарайы есеп беру концертін өткізді. Мерекелік шара 500 өнерпаздың басын қосты. Мұнда күй керуен ансамблі бишілермен, гитарамен өнер көрсеткендер де болды. Толығырақ концертті тамашалап қайтқан тілшінің бейнематериалында.
Молодежный мәдениет сарайының кіреберісінде ығы-жығы өнер көрсететін бүлдіршіндермен бірге есеп концертін тамашалауға таланттылардың әжелеріне дейін келді. Барлығының мақсаты бір-бірнеше аптадан бері дайындықтан қолы босамаған балаларға барынша қолдау көрсету. Будем выступать. Еще мы со третьим номером. Еще мы со Сосинка. Долго занимаетесь? Ну, 8 лет. А ты сколько? Тоже 8 лет. Мы вместе пошли. Они очень хорошие, добрые. Олар өте жақсы мейірімді, тәрбиелі және өте таланты. Мен оларды қатты жақсы көремін. Концерт басталмас бұрын техниканың жағдайы тағы бір мәрте тексеріліп шықты. Өйткен ұйымдастырушылар мерекелік шараның тиісті деңгейде өтуін қалайды. Ал концертке қатысуға 500-ге тарта адам ниет білдіріпті. Біздің молодежный мәдениет үйімізде барлығы 28 көркем өнерпаздар ұжымдар мен әуесқойлар клубтары жұмыс жасайды. Соны үлгі тұтатынымыз Росинка, Улыбка, үлгілі хореографиялық би ансамбль, Вдохновение, Халық атағы бар қорымен мақтанамыз. Сонымен қатар Алтын Батыр Стейн мектебі, Гюмеш Араб мектебі, сонымен қатар Бейс Заманауи мектебі. Сол сияқты үлкен коллективтар бүгін біздің сахнамызда өнер көрсетеді. Жалпы саны 500-ден аса көркем өнерпаздар бүгін сахна төріне шығады. Концертте өнердің барлық түрлері көрсетілді. Күй керуені ансамблінен бастап би композицияларына дейін көрерменді тәнті етті. Қатысушылардың тыңғылықты дайындалғандарда айқын көрініп ақ тұрды. Мейрамгүл Салқынбаева, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жылғы олимпиада ойындарын күміш жүлдегері Василий Левит пен Абылайхан Жүсіпов қаламыздағы биология және химия бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушыларымен кездесу өткізді. Шара сұрақ-жауап форматында өтті, оқушылар түрлі бағыттардағы сауалдар қойды. Сұрақтардың басым көпшілігі спорт тақырыбында қойылды. Кездесу барысында оқушылар сұрақтарына жауап алып қана қоймай, үздік спортшылармен естелік суретке түсті. Өз кезегінде спортшылар да балаларды қызықтырған барлық сауалдарға ықыласпен әрі бүкпесі жауап берді. Сонымен қатар балалар былғары қолғап шеберлеріне 2020 жылы өтетін олимпиада ойындарында алтын жүлдеге қол жеткізіндер деп тілек білдірді. Жекпе-жекпен айналысқаныма 23 жыл болды, ал бокспен 2014 жылдан бері шұғылданып келемін. Әр адамның өзіндік таланты болады, тек біреулер оны ашалады, ал біреулер ашалмайды. Сол себепті мектеп кезінен жақсы ортамен араласып, өзін жақсы жаққа қарай тәрбиелеген абзал. Сонда яқы нөмір 92-ші мектеп гимназиясының оқушылары әлем чемпионатын женіпаздармен кездесу өткізді. Жиынға дзюдодан әлем біріншілігінің алтын жүлде иегері Максим Раков пен зіл темірші Олег Бутенко шақырылды. Мектеп оқушылары еліміздің үздік спортшыларымен жүздесіп, көкейінде жүрген сұрақтарын қойды. Спорт майталмандары өздерін жетістіктерінің құпиясымен бөлісті. Мектеп оқушылары еліміздің атын әлемге танытып жүрген спортшылармен кездесуге арнайы дайындалған екен. Себебі олар бұл кездесуді асыға күткен. Тіпті оқу ордасының табалдырығынан спортшыларды оркестрмен қарсы алды. Али Төлегенов бұл номер 92-ші мектеп гимназиясының түлегі атанғалы отыр. Жасөспірім білімнен де спорттан да өзін жан жақты дамыту үстінде. Жас спортшы үшін бұл кездесудің орны ерекше екен, себебі ол да спорттан өзіндік орын тауып, өзін мойындатып үлгерген аға буыннан жетістіктерінің қыр-сырын сұрамақшы. Жалпы мен өзім спортпен айналысатын болғандықтан, осы бүгінгі кешке келген біздің ағаларымыздан өмірдегі қиындықтарды, өмірдегі спорттағы қиындықтарды қалай жеңу керек екенін үйреніп, өзім де солар секілді бір спортта өзім ойып тұрып орын алатын бір үлкен азамат болғым келеді. Кездесуге бастауыш сынып оқушысынан бастап түлектерге дейін келген. Олардың ішінде қызықты сұрақтар дайындағандары да болды. Оқушылар тек қана спортқа қатысты сұрақтармен шектелмей, түрлі бағыттағы сұрақтарды жаудырды. Ал өз кезегінде Максим Раков пен Олег Бутенко сауалдарға талмай жауап қатты. Бәріміз білетінде әр адам өзін түрлі бағытта дамыту керек. Ол үшін кітап оқып, білім көкжиегін кеңейтуі керек. Ал сіздер қандай кітап оқисыздар?
Ну, стараюсь больше в основном историческое, почему-то вот, ну, мне нравится. Маған тарихи кітаптар оқыған ұнайды. Мәселен, Суворов тоқи бастағанмын. Өте қызықты, оқуға кеңес беремін. Жалпы мен де кәдімгі адамдардай спорттан бөлек кино көріп, кітапты оқығанды ұнатамын. Ұйымдастырушылар бұл кездесу алғашқы болғанымен алдағы уақытта дәстүрлі шаралар қатарына енгіземіз деп отыр. Себебі мектеп оқушылары үшін бос уақытын тиімді етіп пайдалы бағытқа жұмсауға бастар жол болады дейді Алмат Қасқырбаев. Ал алдағы кездесуді мәдениет өкілдерімен немесе ғалымдармен өткізу жоспарланып отырған көрінеді. Бұл біздің жаңағындай өсіп келе жатқан жас өспірімдерге өмірінде алдына мақсат қойып, сол мақсатқа жетуге жаңағындай бәрі себеп бар. Елбасы бізде спортты қолдап жатыр. Рухани, мәдени, салауатты Қазақстан бағдарламасы бойынша осының бәрін қолға алып жатыр. Тек қана адам өзі мақсаттанса болды деп. Сол біздің өсіп келе жатқан жаңағы жас бүлдіршіндеріміз алдына мақсат қойып, сол мақсаттарына жетсе екен, осы біздің атақты спортшыларымыз сол балаларға үлгі болса екен деп. Максим Раков арқа жерінде дүниеге келген. Жерлесіміз әлем чемпионатының алтын жүлдегері. Олег Бутенко Зіл Темірден әлем чемпионатының 4 мәрте жүлдегері атанған. Ал мектеп оқушыларының спортшыларды үлгі тұтып үйренері көп. Бәлкім олардың ішінде де әлем чемпионатының жеңімпазы өсіп келе жатқан шығар. Айжан Ералықызы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қараша күні қала әкімдігінің ұйымдастыруымен бос жұмыс орындарын жәрмеңкесі өтеді. Сондай-ақ 2018 жылға тегін оқыту курстарына жазылу жүргізіледі. Өткізілетін орны Майқұдық елді мекеніндегі Магнитогорская көшесі 24, Қарағанды Тау-кен индустриялық колледжінде сағат 10-нан басталатын шара түске дейін жалғасатын болады. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан табыласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүзгенше.